Алыстан бері қарай атқа мінген кісілер келе жатты. Сосын артынан түйеге отырған кісілер келе жатты. Аспанда ай көрінді. Айдан бір жарық нұр жер бетіне түсіп тұрды. Содан бір ерім сияқты бір нұр пайда болды. Ерім адам іспеттес жерге қарай еліп сәлем берді. Осындай бір көрініс көрдім. Енді айдың әрбір сол замандағы нәтижелердің ай арқылы келеді. Ал ассаламу алейкум. Бір көп сиырлар көрінді, ары қарап кетіп бара жатқан. Сосын артынан жаңа арыстандар бірінші арыстан ішінде балалар да бар екен, жаңа солардың артынан қарап тұр екен, былай жүгіріп барып қарап тұр. Содан кейін бір ондай шұқыр көрсетті. Соның ішінде жаңағы бір ана қарапайымдар соның ішінде былай жатыр екен. Соның ішінде айналып жатыр да, соны негізі сонда тастап жатыр ау деп ойладым соған. Сол жерде шу аруақта. Сосын былай сөз келді: «Алласыз жер дүние қапас болар, құдайсыз ғылым білім таппас болар» деп келді солай. Ашылған ислам дінін ашылған сол ғылымнан. Ғылым деген неген қазір өз ең соның ғылымның өзінің ошағы қазақ деген. Біздің тілімізде тұр, сөзімізде адам, яғни адамдықты жетіретін. Ең ғылымның ең жоғарғы дәрежесі ғылым осы дамығанда, оны біріншіне адамға денсаушылық та. Денсаушылық болмаса қалған сенің тапқан табысың жасаған бәрі сенің бір инженер болғаның бәрі әшейін, өзің бүгілек болсаң оның бәрі бос нәрсе да. Енді сол денсаушылықтың енді тағы кепілдігі ғылымның ең жоғарғы дәрежесі өмірге ұрпақ алып келу да. Сонда сенің бар тіршілік жердің бетіндегі алған білімің, тапқан табысың, істеген нәрселерің бәрі айналып келгенде қайда қалады? Сол артымызда ұрпақтар қалады да. Ұрпағың дұрыс болмаса қазір әлем халқы ең ғылымды 30 ел дегендердің бәрі жойылуға айналды. Болды, бұларда кәдімгі бала туу деген мынау жол туған баланың өзіне тәрбие беру дұрыс айтқан жоқ. Ғылым жоғалды деген. Сол мына соның бәрі құдайсыз ғылым болмайды дегеннің өзі осыған келіп тұр да. Яғни ұрпақ тазалығын сақталмай, адамдық сақталмай ғылым деген ол әшейін нәрсе. Ғылым сол адамдыққа келді. Қазір біз сол мұғым өзгеріп кеткенде, ал енді біздің біліміміз сол ғана ғылымға жақындап ғылымға қарай келу керек. Төменнен жоғарыға біліміміз. Алланың ғылымы жоғарыдан төмен қарай түседі, екеуі кездеседі. Осы екеуінің арасын қосатын біз. Сонда білім менен білім ортасын таппасаң білім деген қазақтың сөзі осыдан тұр. Құдайсыз жаңағы ғылым білім таппас бола деген, сонда құдайын танымасаң ғылым білім деген ғылым болмайды. Ғылым жоғала береді. Қазір ғылым жоғалғаннан кейін ғылымның жоғалғаны ғой, мына албасты дерті ғой, коронавирус. Енді сол кетіп алды, соны мына талғатқа түсті ғой, кірпі арқалап бара жатыр. Екі кірпі деген, кірпі деген не? Адамның басы ғой. Қазір жалаңбас жүргендер ертең кірпіге айналады. Кірпі ғой кәдімгі, кірпіні көрсең домаланып қалады, домалақ. Алла тағала солай қойды. Қазір кірпі бастар көбейіп кетті ғой енді. Әлемнің бәрі кірпі басқа айналды. Ал кірпі бас демекші, біздің ауылда бір жігіт болып еді. Соны кісілер қалжыңдап чөткі бас дейтін. Чөткі бас дейтін. Енді сол кірпі бас тікірейіп тұратын. Кірпі бас деген анау неде тұрған жоқ па жаңағы? Острып соғады деп әйелдің басын неғып қойған жоқ па? Басында инелері бар. Сол ғой кірпі ғой енді анау тұрған шайтан бас. Шайтан бас деген солай кірпі болып тұрады. Ал айтқан сынды қабылдар, ақылды адам белгісі, өзгеден қарап ғибрат алар, толық адам белгісі. Балданған мен адаматын адам болу тым қиын. Адамшылық сынынан өт, бәлкім болар соң кейін.
Ең үлкен жау өзгі емес, ең үлкен жау өзіміз. Құлшынамыз адам болғанша, жұмылғанша көзіміз. Енді қара мынау орыстың енді ғылымы немене таңбасында тұрған, осы кері таңбасында, яғни ой ғой, ио деген мына жалпы қазақ көп пайдаланбайды, орыстар пайдаланады ио. Байқандыңдар ма? Йолка дейді, мынау. Сол қарасаң, мына басы істемей дұрыс ойланбаған, йо-майо дейді орыстар. Йожик, сол әрі айналып келгенде бірін-бірін соны анықтап тұрмын. Ал қабыл. Мамырдың бүгін 17-сі кешке зікірден хабар келтіреміз. Ал маңдай көздің тазаруы жүріп жатыр. Сосын ақпарат ақ жіпке жалғанып жатыр деді. Шиш пайғамбардың қолдауы түсті. Қазақстанда бір қаланы шикізат өндіретін қылып, бүкіл бүтіндей бір қаланы шикізат өндіретін де қылып, сондай бір зауыт па, сондай өзінен шығаратын сондай бір сондай жоспар бар екен, сондай құрылады екен. Тың игеру басталатын уақыт келе жатыр дейді. Екі адамға толысу, бүтіндік және тұтастық сондай еніп жатыр. Ол екі ер адам екен. Жалауымыз бен герптерде өзгерістер болады дейді. Алда маусымда күшті сынақ жүреді деді адам баласына. Сосын биыл дауыл көп болады деді. Екі дәудің соққысы болады ордаға еммен байланысты деді. Сосын 123 аруақ деген сол келді. Жақсы. Қайназар атаның белгісімен жақсылыққа жарысып, сауап жасап баршаңда Алла берген сыйында жиып теріп алыңдар деп салды. Сосын Ұлы Отан соғыс кезіндегі көп адам бөлшектеніп жаңағы аяқ қолы бөлшектеніп қалған, сонда жерленбей қалған әруақтар ит құсқа жана жем болған солардың әруағы қиналуда деп салды. Зікірге келіп тұр, Құран дәметуде екен. Алты алаш атанған алты арыс қолдау салып келіп тұр. Жетекке жастарды жетелейді, ата жолға жастар келе бастайды дейді. Сосын жұлдыз ағат дейді, бір үлкен жұлдыз ағат екен, сол белгілі бір тұлға қайтыс болады дейді, сол жұлдыз аққанда соның белгісі болады дейді. Сосын Меккеден тарайтын нұр азайып тұр деді. Нұр қазақ жеріне көбейеді екен, оның белгісі жер қимылдау менен белгісі болады дейді. Жер тербеліп өтетін. Сосын ол қалды қашан қазақ елінде аспанда жұлдыздар көбейетін, қазақта жұлдызды ұрпақтарды көбейетін, сосын қаншамасы текті азаматтар жүрді, бәрін анау ақылдарын байлап қойған, біреулерін әйтеуір қызметпен байланып қойған, маңдай көздері ашылмай жатыр, сол жұлдыздар жанбай жатыр. Ендері қазір әрқайсысы маңдай көздері ашылған, оның жұлдызың да ол анау көп қабаттары болады, бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші деген. Оның неғаражға көтерілген өткен ғой, Алланың елшісі. Ол сол қабаттардың бәрі ана жеті қарақшымен байланысты. Жеті қарақшыдан жеті тұр ғой, жеті қарақ. Сол жеті қабақтың ортасында темір қазық, сол неғараждың белгісі. Темір қазыққа шыққан ғой. Осындай өзінің қабаттың белгілері бар. Сол ол көрінбейді ол жұлдыздар. Оны мына құс деп айтады, оны Құранда айтқан. Түгілеріндегі қанатын жайған құсты көрдіңдер ме, оны Алладан басқа кім ұстап тұрады дейді да, қанатын жайыр. Оны Алладан қалай ұстап тұр деген ғой, ол деген сол мына философияда орын деген. Яғни сол сонда сенің атың жазылады, сондықтан мына атқа маңыз беру дегеннен кейін әрбір сенің сөзің атыңа байланады. Ат, адамға ат қоюдың маңыздылығы сонда. Сол атың, сол жұлдыздың аты, бірақ енді сол қазіргі кезде қосатты олардың несі көкте де жоқ, я жерде жоқ, қазір әкесінің атыменен, басқа атымен аталып осындай өздері бүлініп жатыр. Осылар мына жаңағы соғыстағы аяқ қолынан айырылып тап ит құсқа жем болды ғой, олар өзіне қосылмады ғой. Яғни ол өзінікі сол қуаттар өзінен бөлініп кетті ғой, сол қосылмай келген сол қиналып жатыр ғой, түгенделмей жатыр.
Сол мүгедек болып атыр да, сол қиналып атыр. Енді оған ұрпақтар арқылы, Құран арқылы соны түгендейтін біздің сол міндетіміз соған қазық болын. Сол сияқты ертең мына көбісінде біреуінің қолы жоқ, аяғы жоқ, кеміс болып келудің өзі сондай. Осындай қазір оп, еп, біздің алпыстағы қарын өздерінше тәңір болып жүргенде, солай ертең өмірге кеміс болып қалады. Біреуінің көзі қисық, біреуінің өзі қиық, біреуінің сондай болып. Міне бұл бірақ түсініп атқан оған түсінбейді ғой бәрі, әрқайсысы өздерінше білгіш болған. Ал баян сұлу. Қара шашана қолдау түсті. Аналарға мінездеріне жұмсақтық, мейірімділік, сүйіспеншілік, махаббат, кәсіпте бір-бірлеріңе жақсы көзбен, сабырмен қараңдар. Түктібай ата қаралықтан тазартып емшіпа түсті бүгінгі зікірде. Қаралықтан тазартты. Көрініс тасыған су, шетелдерде апаттар, су апаты жүріп атыр. Алланың қаһары деп. Аталы жолға келеді шетелдер, қасиетті қазақ еліне қызығушылық пайда болады. Зікірді тарату керек, емшіпа түседі. Зікір тыңдаса жақсылыққа кенеледі. Қоңыраулиенің суымен емшіпа жүріп жатыр. Ашылып ақпараттар нықталып жатыр. 40 күн дейін жүреді. Қоңыраулиден кейін де солай түсті. Сондықтан қазір мына ата жолын соттаған Сондықтан мына ата жолын соттаған ойна осының да созылған дұрыс та. Осылай ертең Назарбаевтан бастап, Тоқаевтан бастап өздерін масқара болады. Өздерінің еліне берген, өзіне берген осындай рухани Алланың қазынасын, байлығын құдалатып, соттатып отқан мысалы бұл барлық мына биліктің іріп-шіріп жүргені осылай дәлелденеді да. Әйтпесе барлық мемлекет бұндай өзіңдерге рухани байлықты бірінші қадірлейді қанша дегенмен. Енді соны енді жалаңбас қатынға, жалаңбас еркек дымдымай соған манам сен прокурорсың, сен сотсың деп Абай шәкәрін соттатқан Тоқаев пенен Назарбаев билігі соған қызмет жасап отырғанда бұл тарихта үлкен таңба қалады. Қайта мен соған қазір мен осылардың осындайғанына әдей қалдырып құжат түсін, мен қайта осы қуанып жүрмін. Дұрыс болды. Көрді ғой енді қамшыдан адам ды өлтіргіңдер деп соттады, қазір солар қамшыға зар болады неге. Бірақ сонда түсініп отқан жоқ, ақыл жоқ қой. Ақыл жоқ, себебі оны айтады, біз заңмен, заңды айтып қойды ғой, көрсетіп қойды ғой деймін. Сонда заң, Құранның өзінің аяттарын Құдай өзгертемін деп тұрғанда, ұғымдарын, қазақ билігінің заңы өзгермейді. Ол тәңір болып тұр да, шоқынғандар. Ал, нұрмағым. Бекер сөз барлық адам жақсы деген, бар жақсысы жаманы ежелгіден, бәрі дағы жақсы емес адамдардың жаман жақсы болмайды мақтағанмен, жақсы болу, жаман болу тәлейінен, істеген істерінен, өздігінен, екі өкке теліп қою дұрыс емес, баға берер біз емес негізінен. Көрдің ба, енді осының бәрі қазір біздің қазақта отқан халы болған. Жақсы болу, қазір бірге қол беру, жақсы болу, білімді болу, білімді көбірек оқысаң болу, жақсы болу, бай болу, қалталы болу, атақ дәреже болу. Бірақ оның бәрі өзіңді өзің дейсінде келмен, Абай айтқандай, Құдай сен жақсы қылмаса, сен ешқашан да жақсы болмайсың. Аспанда төрт бұрыштың ішінде бір ай тұрды, толғанай. Толғанайдың астында көбейту белгісі сияқты бір зат болды. Мынандай жарық нұрдан сол ай соған түседі екен, қайтадан қалқып көтеріліп қайтадан түсіп сондай бала сияқты ойнап жүрген сияқты болып көрінді. Сосын ай бір тек ағашына өзгерді, ағаш сосын алты бұрышқа айналды. Одан кейін мына қазақтың мына құлақшыны, құлақты жауып тұратын және телге жауып тұратын бас киімдердің сұраныстары көбейе ма, сондай бір үлкен таяқшамен аспанда көрініп тұрды. Сосын ыңғай ана бұрын зікірде көретінмін, ыңғай оң жақ сол жақтан ыңғай аппақ нұр бір біріне тиісем дейді, тиісе алмай сөйтіп тұратын. Ал енді осы рет көргенде қара жол және оң жақ сол жақтан ақ нұр бір біріне былай түйілісіп соң кейін аспанға бүйтіп кеңістікке көтеріліп бара жатқанын көрдім. Жарайды. Армысыздар бүгін.
мамырдын 18-ге таңды күнү хабар беремиз ал. Бир тау көрүндү, таудан дөңгөленип нур шашып турду. Сосын ана тау адамнын кос өкпеси болуп көрүндү. Өкпелерге тем түстү ой деп одан оң жак кулагымдан бир чыңыл эстилип турду. Kuvvet menin aynen sorduğa tavdan alat. Bir topar vaktar şapandar varsında alıstan gip buna kran krana anne kilitra zikirge kilitra da ödüm sonra devam edip sosun yerjan da gördüm şalbar nostur otırken sosun piyanina tartayın deyip sonra dayındalı otırken kasında jana piyanina varken түрсүн Ошло бир жагынан жана жалпы айналасын деп мына тау тау калыптарында сол карасаң өкпөнүн байланышта өкпөсү өкпөсүндө шамал акау бар шик өкпөлүк деген көбүнчө кекшил болот казыр казак калкынын мына кекшил дегенин өзү мына ауылда жүргөн кызылкум сахра мына кызылорда калыптарында мына кылымга мына көбүнчө өкпөшүлдүк жок да аз болот. Ага оган карай мына Алматы карай алсаң ба шетинен өкпөдө жаткан көрүнөт. Кекшилдеп мына кекшилдиктен көрүнөт. Сонда көрүнгө өкпөнүн пишип жетилүүнүн өзү тау менен байланышта. Тау кубатына менен байланышта. Ал Арстан бабанын 7 күндү сыйы болады, сүйүнчү кабар келеди атал жолдорго ис кагыздын. Агылдын колдоо түштү, ак кусун карларды сынактардан колдоп алып чыгам. Ак жолтой бастаган топка ризамын. Ай сайын керуен келип, басымызды тазартып, зикр мен сиздерден кийин сиздерден келген кийин келген керуендердин дугалары кабыл болуп, саналары ашылып, сендердин топторуңа кошулады. Көп замай акпарат жүйөдө күрөсүңдөр. Шырақшыларга кийим кагыдасын айтуудан жалыкпаңдар. Энди сендердин топторуңнан кашатын болады. Кийим кагыдасын устана бастайды. Башка улуттар кийим кагыдасын тез кабылдайды. Керуендеринди Арыстан бабага токтотпаңдар. Экинчи толкунда да Арыстан бабадан өткүзүңдөр. Жүрөк ашууга жеңилдик болады. Жыл жеңилдик болады. 9 жыл сынагы басталады. Көп жастар келеді жүрек ашуға. Араларында номадтық ұрпақтар шығады. Атталы жолды көтеретін батыр ұрпақтар келеді. Сендер көпір болып қалуға тырысыңдар. Дұрыс. Мына енді ата жолыңыздан қағылдан деген айтқан енді ол енді айналып келгенде қазір бұл әлемнің де бүкіл осы мынау армия деген жүйе дейді ғой перлік жүйемен басқарылып тұрған саясатына соққы болады. Қазақ халқында өзінде құдай сөйлеп халық болсын деп жатқанда заңменен саясатпен елді басқарамыз деп біздің ел биліктің масқара болғанын ол ертең бәрі дәлелденеді соған келеді тіптен жұрт күлетін болады. Қазір енді мына 200-лік ғой енді Түркістанды неге салып жатыр? Туризмді зираттауды ал енді сол Түркістанға барғанды кеше соттаған жоқ па жұрттың ақшасын тонап жатыр деп ол ақшаның бәрі экономикаға салып жатқан ол ақшаның бәрі сол деген жұмыс алып жатқан жолға малға қаражатқа халықты дамытып жатқандығы жоқ ол айтты ғой бұлар деген ақ тонап жатыр халық деп ақша айналымға қаншама күнде 150 автобус шығатын еді автобус Алматыдан қаншама адамдарға мына сол кезде жұмыс тауып берді адал жол менен қамшыдан адам өледі деді қазір енді оны ертең балаға дейін неған кезде өзінің немерелері көріп күлетін болады соны соттаған соны қудалаған сол соттар прокурор білгіштер енді осылардың көбісі өмірден жоғалады сол тілінің несіменен соны қудалаған а қазір айта алмай отыр енді қазір адал жол секті деп айтатын адам бар ма жоқ қазір қайта айттыру керек қайта соны айтсын сосын көрсін
Ozu bir iki yılın içinde ne olur egen? Ayıptır göre bana, en sonunda kalan keşe sekta deyin o yanda ayıp görsün de en sonu. Ösü kezde ayıp görsün de, yerden kalıp yılan giyin tırtten maskara olur. Maskara, olsun maskaraya yen geldi. Sonunda kezinde sonu, parlamentte, premier ministri oturdu, maşeyimdiler olsun onda. Kütkün yok olsun, onların ketmegen dursun. Bunların ketmegen özlerinin, boğuların özleri körgenleri dursun da kalayın, cazağın. Sonunda hiç kazı korkan durdu yok. Akbarat, kalktı kalaydı, oyatuğa tırsız gülüyor. Assalamu alaikum. Mahtanın, jamayının kasiyetliğini aytı. Mahtanmayın негизи газет колданады оо. Асқа қойын, астайындаған, асқа. Сосын бұны жаңға кезінде шырақданыс деген екен, шам шырақсы деген екен. Мақтамайын. Иә, сосын бұрын сосын кірсабынға да қосып пайдаланған екен, майын қосып кірсабынға. Сосын мұны ана томарша деп келді, томаршасы деп, соны күлін алып күйік ауруларына пайдаланған екен. Күйік жарасына деген. Күйік деген жара болады ғой, соны пайдаланған екен. Иә, ана күнде өзін өзі адам денесінде бол деген дейді ма, осы сондай шығар, күйік жара деген. Иә, соған пайдаланған екен, томаршасы деп келді. Сосын тамырында пайдаланады деді, бірақ оны терін алмадым, темірретке кетеді. Темірретке? Иә, тамырын пайдаланып темірретке кетеді, бірақ толық алмадым, не қалай. Темірретке неге сақыр деп жаңағы сол дұрыс болса келеді. Темірретке де сосын қан тауыр деді ғой. Қағаздың айын бұрынғы газетті күйдіріп, соның айын алып, соны жағатын еді ғой темірретке. Иә, қан тауырына да пайдасы ғой, негізі бірақ терін алынбадым бар, кіре алмадым да. Иә, енді осылар тізім қылып неғыла беріңдер, кейін бұның бәрін де бөлек бір кітап шығару керек кейінгі. Ал құрмағанбет, сақталған пәктік тазалық, ақ құдай тұрған таранып, тазалықпен бой тартқан қызғалдағы далалық, тау жаңбыры жуындырған, тау самалы желбіреткен, туған жердің қызғалдағы гүл боп жайнап құлпыра бер. Қалды.